Қызылордада биыл жазда ашылған су тоспасының үстіндегі жол жабылды. Бұған дейін көпір апатты деп танылып, 10 жыл бойы көлік жүрмеген. Ал өткелді толық жөндеуге 3 жыл уақыт кетті. 35 мың тұрғыны бар екі елді мекенді жалғайтын төте жолдың қайта жабылуына не себеп болды? Әріптесім Нұрлан Жақыпбек жалғастырады. Су тоспасының үстіндегі көпір қала іргесіндегі саяжайларды Тасбөгет кенті мен Еркөл ауылын қала орталығымен байланыстыратын төте жол. Елді мекендердің 35 мыңдай тұрғыны соңғы 10 жыл бойы айналма жолмен қатынауға мәжбүр. Кейде продукт аламыз, жаңа қаптап қарап келіп, сондайда есіктің алдына дейін бар жоқ. Қазір енді анау жақпа айналып барамыз 1.5 теңге. Мына жерден 560 теңгеге апарады. Жұмысқа күнделікті осы көпірмен қатынайтын саяжай тұрғындары да аз емес. Бір сыпырасы автобусқа міну үшін бірнеше шақырым жаяу жүреді. Ал жедел жәрдем көлігін күтудің өзі мұң дейді олар. Сол кеше жақында ашылған, оны қайттан жауып тұрады. Білмеймін неге жапқан, бірақ жабылды деп жауып тұрады оған. Алдында ашық тұрған. Енді арғы беттен не қалатындарға скорый ана үлкен көпірмен айналып барады негізінде. Ауыратын кісілер болады, мысалы үлкен кісілер, балдар болады, мысалға соларға жақында болады негізі ашылса. Су тоспасының іргетасы 1940 жылы қаланса, қолданысқа 1956 жылы берілген. 70 жылдық тарих бар гидранысан 2014 жылы апатты деп танылып, үстімен көлік өтуге тыйым салынған. Нысанды қайта қалпына келтіру үшін 2020 жылы республикалық бюджеттен 3 миллиардтан астам теңге бөлінді. Сөйтіп биыл жазда ашылған. Қызылорда су торабы бірінші кезең бойынша биылғы жылдың соңында аяқталу керек болатын, бірақ алайда жаздың күні су алу науқаны кезеңінде жұмыс жүргізу мүмкіндік болмағандықтан жаңағы жолды уақытша ашуға мүмкіндік берілді. Бірақ 23 неден сентябрьден 42 айына 23 желтоқсан айына дейін жөндеп бітіру жұмыстары уақыты берілген болатын. Сол уақытқа байланысты қазір қарқынды жұмыс жүргізіліп жатыр. Жылдың соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жалпы Қызылорда су тоспасы арқылы өңірдегі 120 мың гектар егіс алқабы, 250 мың гектар шабындық және жайылым суарылады. Нұрлан Жақыпбек, Ақан Алиев, Қызылорда 24 кезет.